Достар, тек One X компаниясында ғана ең жоғары коэффициенттер, жедел төлемдер және де ең оперативті сервис қызмет атқарады. Төмендегі сілтеме арқылы өтіп, арнамыздың промокодын қолдансаңыздар, ең тиімді бонустар сіздерді күтуде. One X сілтемесі төменде. Әлемдік футболда жыл сайын жүздеген трансферлер орын алып жатады, және де әлдебір футболшы жаңа командасында өзінің экс-әріптесімен қайтадан қауышатын сәттер өте көп кездесіп жатады. Мәселен, биыл бір ғана Барселонада өзге клубта бірге ойнаған бірден үш әріптестер жұбы кездесті. Люк де Йонг пен Депай ПСВ сапында, Дембеле мен Абамейянг Дортмундта, ал Мартин Брейтвейт пен Трауре Мидлсбро сапында бірге өнер көрсетті. Бүгінгі бейнероликте дәл осындай ойыншылар ондығын ұсынбақпыз. Арнамызға жазылып қоңырау түймешесін басуды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Тоттенхэм Хотспур сапында нағыз феерия көрсетіп, Гарет Бейл мен Лука Модрич еуропалық гранттардың назарына ілікті. Алдымен олар Тоттенхэмді турнирлік кестенің түбінен төрттікке еліктіріп, Чемпиондар лигасына шығарды. Ал ол жерден топтан бірінші орынмен шығып, төрттік финалда тек Мадридтік Реалдан ұтылды. Ал маусым өте Лука Реалға ауысып, клубтың провалды трансфер атанды. 2013-тің жазында клубқа тағы Гарет қосылып, мадридтіктер көптен күткен Десимаға қол жеткізді. Әр триумфқа өлшеусіз үлес қосқан Бейл Лукамен бірге сол сәттен бері сан түрлі жүлделер ұтуда. Десе де қазір негізгі құрамнан айырылып қосалқы ойыншылардан бірі саналады. Ал Месси мен Криштің гегемониясын тоқтатып алтын доп жүлдесін атқан Модрич болса, тіптен Реалдың жалпы системасының басты маэстросы. 2015 жылы N'Golo Канте әлемдік футболдың басты жаңалығына айналып, Лестермен бірге алдымен АПЛ-ды, кейін барлық Еуропаны бір шулатты. Маусым өте Лондондық Челси сапына ауысып, енді зейнеткерлерге ағылшын чемпионатын ұтуға көмектесті. Сол сәттерден қазіргі күнге дейін N'Golo әлемдегі ең үздік тірек қорғаныс хавбектерінің бірі саналып, Челсидің негізгі көшбасшысы болып есептеледі. 2017 жылы Челсиге Кантенің Лестер сапындағы әріптесі Дэнни Дринквотер келіп, Кантемен кезіндегі мақты дуэтті көрсете алмады. Алайда уақыт өте N'Golo Лестер сапындағы басқа әріптесімен тағы да қауышты. Енді Стэнфорд Бриджге Бен Чилуэлл келіп, Челси жанкүйерлерінің қуанышына орай ол өзін толық көрсете білді. Өткен маусымда екеуі бірге Чемпиондар лигасы мен Еуропа суперкубогын ұтты. Ал биылғы маусымда Бен ауыр жарақатқа тап болды. Десе де оларда әлі өте көп уақыттары бар. 2009 жылдардан бастап Давид Алаба мен Тони Кросс Мюнхендік Бавария сапындағы тәтті жеңістері мен ашы жеңілістерді бірге татып келді. 2009 жылы басты қарсыластары Дортмундқа ішкі жүлдені ұстаса, Евроаренада финалда Челсиге есе жіберді. Десе де маусым өте өздерінікін алып Чемпиондар лигасын бағындыра білді. Тони өзіне жаңа сынақтармен белестер қою мақсатында 2014 жылы Реалға ауысып, мадридтіктермен тағы 3 жүлдені қатарынан ұтты. Ал Алаба Мюнхенде қалып, 7 чемпиондық жүлдемен 1 чемпиондар кубогын ұтты. Өткен маусымда австриялық центр бэк Реалға еркін агент ретінде келіп, өзінің экс-әріптесі Тонимен қайта қауышты. Дәл қазір Реал өте жақсы ойын өрнегін көрсетіп, ішкі чемпионат көшін үлкен басымдылықпен тізгіндеуде. Демек, Давид пен Кросс тағы бір ортақ жүлдені жақын арада ұтуы мүмкін. Антуан Гризманның Барселонаға келуі де, кетуі де екі тарапқа, екі клубтың жанкүйерлеріне де өте ауыр тиетін жағымсыз тақырып болар. Себебі бұл проекті сәтті болды деуге келмес. Антуан клубқа Барса үлкен дағдарысқа түскенде келді. Ал оны жаттықтырған ешбір бапкер оны Гризманды қалай пайдалану керектігін сол күйі таппады. Ал Антуан Суареспен алаңда мүлде түсініспеді. Маусым соңында чемпиондықты Реалға ұстатып, Чемпиондар лигасынан позормен ұшқан Барса барлық кінәні Суареске артып, оны Атлетикоға небәрі 7 миллионға сатты. Ал уругвайлық форвард үндістер сапында жарқырап үздік сүрмерген атанып қана қоймай, Атлетикоға көптен күткен чемпиондық жүлдені сыйға тартты. Ал Каталонияда сол күйі орнын таппаған Антуан маусым аяқталған соң келген жеріне қайтты. Бірігі болар Барселонаны бір мәрте тебік түрісе де ішкі чемпионатта биыл Реал тым мықты. Сыбыстарға сенсек, биыл олардың әріптестігі тағы да аяқталуы мүмкін.
Өткен жазғы трансферлық терезеде өз қатарына біраз футболшыны қосқан ПСЖ бірден 4 мадридтік экс-әріптесті қайта қауыштырды. Парижге ең бірінші Мадридте сан түрлі жүлде ұтып негізгі элемент болған Анхель Ди Мария келді. Бірнеше маусым өте Реалмен қатарынан 3 чемпиондар кубогын ұтып сан түрлі жүлделер бағындырған Кейлор Навас қосылса, өткен жазда тіптен Мадридтік Реалдың нағыз символы әрі көп жылдық көшбасшысы мен капитаны Серхио Рамос және Ашраф Хакими қосылды. Әзірге жарақаты кейде сыр беретін Серхиодан басқалары ПСЖ-ның негізгі құрамына жиі ілігеді. Биылғы 1-8 финалда 4-еуі бірдей өз өткен клубтарын шығаруға тырысатын болады. Ливерпульдің басты жұлдызы болғанға дейін Мухаммед Салах бірнеше жыл Романың басты шабуылшысы болып, римдіктер сапындағы 83 ойында 34 гол соқты. Рома сапындағы соңғы маусымын Мухаммед Алисон Беккер атты бразилиялық қақпашымен бірге өткізді. Ал шілде айында Энфилдке тап болды. Өзінің Мерсисайдты клуб сапындағы дебюттық маусымында Мо барлық турнирлерде 54 гол соғып, 16 нәтижелі пас берді. Ал соққан голдардан екеуін өзінің өткен клубына және әсіресе болашақ әріптесінің қақпасына соғып жатқаны сол сәтте Салах мүлде сезбеген болар. Арада бірнеше ай өте Ливерпуль Ромадан Алиссонды алып, екі экс-әріптесті біріктірді. Нәтижесінде Ливерпуль 2019 жылы Чемпиондар лигасын ұтып, 30 жыл өткен чемпиондықты қайтарды. Және әлі күнге дейін тұрақты топ деңгейді көрсетуде. Ливерпульде бастары қосылған тағы бір экс-әріптестер дуэтін Садио Мане мен Вирджил ван Дейк құрайды. Екеуі де 2015-16 маусымын Саутгемптон сапына өткізіп, топ жарып әлемді гранттардың назарына ілікті. Алайда ағылшындық Ливерпуль барлығын басы бозды. Алдымен клубқа өте нәтижелі сенегалдық шабуылшыны, кейін жойқын тасқамал қорғаушы Вирджилда келді. Уақыт өте екеуі де өздеріне төленген соммаларын толық ақтағанын көрсетті. Жоғарыда аталған жүлделерге Садио да Вирджил да өте үлкен үлестерін қосты. Лондондағы Челсиге Куртуа азардан бұрын келсе де, Эден дебюттық ойынын ертерек өткізді. Тибо бұл уақытта Мадридтік Атлетикода жалға өнер көрсетуде болды. Дегенмен нәтижесінде екеуі бірігіп Челси мен сан түрлі жүлделер ұтты. 2018 жылы Тибо Куртуа Мадридтік Реалдың ұсынысын қабылдап Испанияға оралды. Ал Эден тағы бір маусымға қалуды шешіп, зейнеткерлер сапындағы феноменалды маусымдарынан бірін өткізді. Тибо болса бұл уақытта өте көп гол өткізіп, сәтсіз басаса да, дәл қазір барлығы мүлде керісінше. Куртуа қалыпты деңгейіне оралып, тұрақтылығын қайтарса, Эден артық салмақ жинап, өзіне жүктелген үмітті мүлде ақтай алмады. Лионель Месси мен Неймар 2013 жылдан бастап бірге өнер көрсете бастады. Екеуінің бірлестігі өте қауіпті дуэтті туындатып, Барса Еуропаны бір шулата білді. Бірге өткізген 4 маусымда екеуі 2 чемпиондық жүлде, 3 кубок және чемпиондар лигасын бағындыра білді. 2017 жылы Неймар қанша жерден тырысса да, Барселонада ол Мессиден кейін тек екінші орында тұратынын түсініп, ПСЖ сапына ауысуды шешті. Француздар бразилиялық шабуылшы үшін Барсаға 222 миллион евро төлесе де, Ней париждіктерді чемпиондар лигасының шыңына әлі де шығара алмады. Ал өткен маусымда Парижге оның жұлдызына көлеңке түсіріп жүрген Месси келіп, Мбаппе үшеуі МСН-нан кем түспейтін трио құрды. Алайда бұл триоды үмітті ақтап феноменалды ойын көрсетіп жүрген әзірге тек Мбаппе ғана. Өткен жазда тек қана Месси емес, оны мәңгілік бәсекелесі Криштиану Роналду да команда ауыстырды, және ол жерде Кришти өзінің экс-әріптесін жолықтырды. Эмю мен Ювентуске дейін Роналду мансабынан ең үздік маусымдарын Мадридтік Реалда өткізгенін барлығы біледі. Патшалық клуб сапындағы 9 жылда Роналду 4 чемпиондар кубогымен қатар сан түрлі жүлделер және 4 мәрте алтын доп жүлдесін ұтты. Бұның барлығын болмаса да, көбісін 2011 жылы оның әріптесі атанған Рафаэль Варан өз көздерімен көрді. Француздық центрбэкте Реалдың осы жеңістерінің барлығына өлшеусіз үлесін қосты. Ал өткен маусымда ол да дәл Криштияқты Эмю ойыншысы атанып, дәл қазір Олд Траффордта тағы да екеуі әріптестер атанды. Топтамаға тағы кімдерді қосуға болады? Қай әріптестер дуэті ең үздік? Кімдер әлі де Еуропаны бір шулатып алуы мүмкін? Пікірлеріңізді комментарийге жазып, бейнероликке лайк басуды ұмытпаңыздар. Арнамызға және инста парақшамызға тіркеліп, бізбен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше достар, футбол бірінші орында.